Тоқты. Тоқтылардың бойында күш-қуат таситын жұлдыздар уәде етеді. Алайда оны қайда жұмсарыңызды білмей, бар үсті күш сала атқаруға тырысасыз. Соның салдарынан бойыңызда барды, мақсат жоспарларыңызға жету мақсатында емес, одан мүлден басқарнаға шығып еткенде күй кешіп, уайымға салынасыз. Шындығында бұл сезімнің алдамшы екенін білгейсіз. Өмірде кездейсоқ ештеңе болмайды. Бар ынтаңызбен істеген кезгелген іс, ертелі кеш жемісін берері анық. Сондықтан бұл жайт алаңдауға себеп емес. Торпақ. Торпақтардың күш қайратын төзімділігін сынға алады. Бұл сынақтың негізгі құраушылары қызығу мен ләззат. Сақтық танытыңыз. Торпақтардың ләззат алуға деген ынтықтығының артатыны сонша шарпатқа батып, шыға алмаған шыбындай күйге кетеді. Ол өмірдің барлық саласына қатысты. Тіпті қарапайым ғана жалқаулықтың өзі торпақтарда тереңге алып кетуі мүмкін. Егіздер. Егіздерге маңызы зор үлкен істер атқаруға мүмкіндік болып тұр. Ол мүмкіндік егіздердің өміріне әсерін тигізбей қоймайды. Белгілі бір істі қолға алып, бос шаруаларға мән бермей, соған ғана көңіл бөлу керек. Алға қойған мақсаттарыңның ішінен ең маңызды әрі келешегі жарқынын таңдау оңайға соғады. Шаян. Шаяндардың өмірінде көптеген қызықты жайттар мен тосын сыйлар орын алады. Олар өзін толықтай үй шаруасына жөндеу жұмыстарын жүргізуге арнағысы келгенмен, бұл ойына кедергі келтіретін тамаша мүмкіндіктер мен күтпеген жағдайлар орын алады. Сондықтан төрт қабырғаға қамалып отыру мүмкін болмайды. Шаяндар көптеген жаңа таныстық кездесуді күтеді. Олардың кейбірі шаяндар үшін тағдыршешті сипатта болады. Жаңа таныстарының арқасында қызмет мен мансабында ғана емес, жеке өмірінде де біраз дүние өзгереді. Десе де мұнда сақтық танытқан жөн. Себебі жаңа таныстықтардың барлығы пайдалы бола бермейтін ұмытпағайсыз. Арыстан. Арыстандарға жағымпазданатын қошемет сөздерін үйіп төгетін жандар аз болмайды. Бірақ оларға алданудың, босаңсудың қажеті жоқ. Әр мақтау сөздің астарында қулық жатқанын біліңіз. Өзіңіздің еңбекқорлығыңыз жетістікке жеткізеді. Ал бар ынтасымен қолға алған істерінің барлығы жемісін береді. Өз бағасын білетін, қашанда тек өзіне сенетін өршіл арыстан қызметінде, мансабында биікке жетелейтін пайдалы мүмкіндіктерді жібермейді. Ал жеке өмірінде үйлесім мен гүлдену кезеңі орын алады. Бикеш. Бикештердің өмірінде көп өзгерістер орын алады. Оларға бір дүние ғана назар аудару, тек бір жоспардың соңынан жүру қиындық туғызады. Бір жағынан бұл өзгерістер әдетті өмірінің ағымын бұзғандықтан бикештерді ызаландырады. Басқа қырынан алсақ, дәл осы өзгерістер өмірін қызықты әрі жарқын етеді. Таразы. Таразылар үшін махаббат және шығармашылық арнасында өте сәтті болатын жұлдыздар уәде етеді. Ал ұйымдастырушылыққа қатысты жоспарлар айтарлықтай табысты бола қоймайды. Өкінішке орай нақтылық, ұқыптылық және тәртіпті талап ететін кез келген мәселе аздаған қиындықтар тудырады. Ал ішкі әлеміне, сезімдеріне басып өтін берілген таразылар жұмысына салғырт қарап, салдарынан опық жегізуі мүмкін. Саршаян. Өзіне өз күшіне сене білетін саршаяндар жолына кездескен мүмкіндіктердің барлығын құр жібермейді. Нәтижесінде өмірінде бірқатар оң өзгерістер орын алады. Саршаяндар мақсатына жетудің оңай жолын тауып, күмәнсіз табысқа қол жеткізеді. Олардың бойындағы әр істі саралай шешіп, дұрыстығына көз жеткізіп барып қолға алу қабілеті бұл жолы саршаяндар үшін аса пайдалы болмақ. Мерген. Мергендер бойында бұғып жатқан жаңа дарыныңыз бен қырларыңызды байқап жүріңіз. Шығармашылық қабілет пен парасаттылық көп мүмкіндіктерге есік ашып, талай биікті бағындыруға көмектеседі. Әрине, бұл деген әрбір мерген үшін ғаламат дүниелерді жүзеге асыру тиіс деген аңғартпайды. Бірақ олардың қатысуымен жасалған істің қай-қайсысы болмасын, бұрынғыдан айтарлықтай жақсырақ шықпақ. Ең бастысы, айналысқан істердің барлығы мергендердің көңілін қанағаттандырып, қызығушылығын арттырады. Тау ешкі. Жұлдыздар тау ешкілерге барынша сақ жүруді ескертеді. Бұл жылы үлкен қателік жіберіп, арман мақсаттарыңыз бен жоспарларыңыздың күл талқаны шығуы мүмкін. Оның себебі жүрегіңізде тұтанған бір сәттік сезім болуы ықтимал. Өкінішке орай, әдетте ұстамдылығымен, сабырлығымен көзге түсетін тау ешкілер кенеттен пайда болған сезімге бой алдырып, көптеген қателікке ұрынады. Ең алдымен қауіп-қатер жеке өміріңізге махаббат арнасында туындайды. Алып ұшқан сезім тау ешкіні елітіп әкетіп, ұстамдылық пен салқынқандылықтан айырылған олар өз құмарлығының құрбанына айналады. Суқиғыш.
Су құйғыштар өмірі қызықты сипат алады. Жұлдыздар жаңа мүмкіндіктер сыйлап, өмірін өзгертуге жағдай тудырады. Мұндай мүмкіндіктер су құйғыштардың қатысуынсыз-ақ өздігінен пайда болады. Оларды пайдалану не жіберіп алу су құйғыштардың өз қолында. Өмірді жарқын ету үшін берілген мүмкіндіктердің құр өзі аздық етеді. Ол үшін мүмкіндіктерді дұрыс қолдана білу қажет. Су құйғыштар үшін оңай болмауы мүмкін. Мақсаттарының соңында жүріп, ережелерге ағысқа қарай қарсы жүзіп, қателіктеріне ұрынуы мүмкін. Нәтижесінде табысқа жеткізетін мүмкіндіктердің ізі де қалмайды. Сонымен қатар көптен күткен үлкен табыс үлкен қателікке айналуы ғажап емес. Балықтар. Балықтар үшін тосын сыйларға күтпеген жайлар толы. Балықтар қандай жоспар құрып, табандылық танытса да, жұлдыздар өзгерістерін енгізбей қоймайды. Олардың қашан орын алатынын болжау мүмкін емес. Әрине, бұл балықтар алдағы жылға ешқандай жоспар құрмауы тиіс деген сөз емес. Керісінше жоспарлау керек. Тек жоспарыңыздың күтпеген жерден өзгеруіне дайын болыңыз. Олардың еш зияны жоқ. Керісінше пайдаңыз үшін қолдана аласыз. Бастысы, өзгерістермен күресуге күшіңізді жұмсамаңыз.